Кімде өт толған, асқазанда язва, гастрит, изжога болып жатыр, және давление көтеріліп, сахар көтеріліп, қан қою болып жатқан жағдайда, және жүрегі қатты соғатын болса, мынандай құрт тамыр деген өнім бар. Осы құрт тамырды ішу арқылы осы аурулардан түбегейлі гарантированно емделіп кетуге болады. Құрт тамыр өнімі қан сұйылтады, қан сұйылған соң давление де түседі, сахар да түседі. Екінші, асқазанды емдейді. Бұл бірінші болып асқазанға өткеннен кейін, мынау асқазандағы изжога болсын, гастрит болсын, жаңағы асқазанның ауырсыну болсын, ас қорытпа болсын, барлығын қойдыртып жібереді. Және іш қату деген ауру болатын болса, яғни көп адамдар өті толған салдарынан іш қатып қалады, я болмаса бір апта бойына, 2 апта бойына мүлдем туалетке бармайды, үлкен дәретке. Ондай жағдайларда осы құрт тамыр алып ішіп емделген қаншама адамдар бар. Инстаграмда халық емі Нұрқаділ деген актуальный бөлімінде құрт тамырдың отзывтарын қаншама адамдар мынандай еді, тахикардияда жүрегім қатты соғатын еді, осы құрт тамыр ішіп жазылдым деген сияқты көптеген отзывтар бар, қарап шықсаңыздар болады. Егер осы құрт тамырға заказ белгілеріңіз келсе, 8 707 257 14 19 WhatsAppқа жазыңыздар. 05 бакалашкамен жіберіледі поштада, себебі шыныны қабылдамайды, сынып қалады деп. Сондықтан өздеріңіз үйге барған кезде шыныға ауыстырып алсаңыздар болады. Бұның ішу жолы азанда және кешке тамақтан кейін үлкен қасықпен бір қасықтан ішіп отыру керек. Учетта тұратындарға давлениеден, сахардан, олар енді дәрігердің бақылауындағы адамдар, сол үшін берілмейді. Екінші, бүйрек өтінде тасы барларға берілмейді құрт тамыры. Және де жасы 60-тан асқан кісілерге берілмейді. Осы жағдайларды ескерсеңіздер болады. Емделу үшін WhatsAppқа жазып қойыңыздар.